Сәлем достар, сіздермен бірге бәрі бар каналы. Бүгін біз әлемдегі ең терең көл жайлы айтамыз. Видео бастамас бұрын каналға тіркеліп, жанында шыққан қоңыраушаны басып қойыңыздар. Әлемдегі ең терең және тұщы көл ол Байкал көлі. Бұл көл Ресейдің шығыс Сібір аумағында Бурятия республикасы мен Иркутск облысы шекарасында орналасқан. Дүниежүзі картасынан көз салсаңыз, Ресей жеріндегі альбинелі Байкалды қиналмай-ақ тауып аласыз. Көлдің тереңдігі 1642 метр, ауданы болса 31,5 мың шаршы шақырым, ұзындығы 636 шақырым. Байкал көлі тұщы суы, флорасы мен фаунасының сан түрлілігі арқылы әлемге танымал. Көл суының жалпы көлемі 23 мың куб шақырым. Бұл Арал теңізінен 23 есе, Азов теңізінен 92 есе көп. Баргузин, Чиркуй, Провала аталатын 3 ірі шығанағы мен әулие тұмсық түбегі бар. Көлде 27 арал болса, олардың ең үлкені Ольхон. Көлемі 730 км квадрат. Көлге 336 өзен келіп құяды. Олардың ірілері Селенга, Баргузин, Жоғары Ангара, Турка және тағы басқалары. Ал көлден бір ғана Ангара өзені ағып шығады. Байкалға құйылатын судың 50% Селенга өзенінен келеді. Ең биік су деңгейі тамыз-қыркүйек айларында орын алады. Ал ең төмен деңгейі наурыз-сәуір айларында байқалады. Ғұмырын Байкал көлін зерттеуге арнаған атақты Верещагиннің есептеуіне қарағанда, көлге өзен құймай тұрғанның өзінде Ангара Байкалдың суын тауысу үшін 400 жыл ағуы керек екен. Көлде өсімдіктердің 850, жануарлардың 1400 түрі бар. Бұл жердегі өсімдіктердің 133 түрі, жануарлардың 848 түрі басқа жерлерде кездеспейді. Байкал сондай-ақ ежелгі жаратылыстың табиғи мұражайы ретінде белгілі. Бұл жерге жоғарыда атап кеткен эндемиктердің келгеніне 5 миллион жылдан асқан екен. Жер шарындағы барлық тұщы сулар қорының 22%-ын осы көл құрайды. Осынша мөлшердегі ішуге жарамды судың бір жерге топталуы табиғаттың қайталанбас ғажайыбы. Суы өте мөлдір, 40 метр тереңдіктегі көл түбін көруге болады. Әрі оттегіге бай. Қыс мезгілінде, яғни қаңтардан мамырға дейін Байкал мұзға айналса, тек Ангара өзеніне жақын 15-20 шақырым жер ғана қатпайды. Ақпан айында мұздың қалыңдығы көл ортасында 1 метр, жағалауға жақын жерлер 5-2 метрге дейін қатады. Осымен видеомыздың аяғына келдік. Келесі кездескенше YouTube-тың қызығын бөліскенше достар, каналға тіркеліп, лайкты аямайық.